импортты алмастыру Қостанайдағы Сарыарқа автопром зауытының басым бағыттарының бірі. Сол үшін индустриалды аймақта оқшаулау орталығы салынады. Жоба бойынша ол жерде автокөліктің 70 мыңнан астам бөлшектері шығарылады. Жаңа өндіріс орнының іске қосылуымен мыңнан аса жұмыс орны ашылады. Қостанай автозауыты қазір отандық машина жасаудың ірі орталығына айналды десек артық айтқандық емес. Бүгінде мұнда әлемге әйгілі автокөліктердің Kia, Chevrolet, Jack, Jetur brand түрлері шығарылады. Жапқын арада олардың қатарын Шкода толықтырмақ. Және дәнекерлеу, сырлау, ұсақ тораптарын жинау сияқты технологиялық процестер осында атқарылады. Мы планируем. Біз көліктің орындығын, газ шығаратын құрылғыларын, электросымдар бумасын, одан басқа кілемше, төсеніш сияқты ұсақ та болса қажетті заттарды өзімізде өндірсек дейміз. Бұл 2-3 мың шақырымнан тасымалдамай, іргемізде болса бір жағынан үнем, екінші жағынан логистика тұрғысынан да тиімді. Осыған орай жұмыс орындары шамамен 1 мың адамға дейін ұлғаяды. Мамандарды даярлау үшін кәсіпорынның оқыту және дамыту департаменті Дәнде Қостанай автодорожный колледжі қарқынды жұмыстарын өткізіп жатыр. Қазақстан Башқұртстанның сыртқы сауда айналымында үлесі көп елдердің арасында екінші орын алады. Біздің үлес 10.2%-ға жетеді. Былтыр арадағы алыс-беріс 387 мың доллардан асқан. Дені қазақстандық экспорт. 2023 жылдың 11 айының қорытындысы бойынша 316 мың доллардың тауары осы елге жөнелтілген. Ал импорт 71 мың долларға жетті. Отбасы жылы Ресейде ресми түрде басталғалы көп балалы отбасыларға федералды жеңілдіктер берілуде. Атап айтқанда, тегін жол жүру немесе жер учаскесі, тұрғын үй сатып алуға, субсидиялар және балабақшаға бірінші кезекте қабылдау. Биылғы жылы бірінші балаға бір жолғы төлем өсті. Қазір ол шамамен 25 мың рубльді құрайды. Көптеген жеңілдіктер жыл сайын индекстеледі. Мемлекет елдегі балалардың мүмкіндігінше көп туылу үшін көп нәрсе жасайды. Нигериялық Free Recycle ұйымы ескі шиналарды тротуар мен еден плиткаларына, флип-флоптарға және басқа тауарларға қайта өңдейді. Компанияның атқарушы директоры Нигерия қалаларының көшелерінде қолданылған шиналарды байқамау өте қиын дейді. Free Recycle 2018 жұмысын бастап, бүгінде штатта 150-ден астам адам бар. Компанияның ең танымал өнімі резеңке төсеніштер. Бұл ретте өндіріс үшін шикізат тегін болғанымен өнім бағасы нарықтағыдан сәл қымбаттау. Компания мұны ұзартылған жарамдылық мерзімімен түсіндіреді. Қытай туудың күрт төмендеуіне және халықтың тез қартаюына тап болғандықтан, билік адамдарды жаңа отбасылар құруға, ынталандыруға бағытталған түрлі шараларды жариялады. Олардың ішінде салық жеңілдіктері мен тұрғын үй субсидиялары, сондай-ақ қалыңдықтың жасы 25 жастан аспаған жағдайда неке қию рәсімі үшін ақшалай көмек қарастырылған. Дегенмен көптеген ауқатты қытайлықтар экономикалық құлдырауға байланысты жалғыз қалуды таңдайды.